бүгін алматыдан 289 шақырым қашықтықта алты бүтін оннан балдық жер сілкінісі болды бұл туралы білім және ғылым министрлігі ғылым комитетіне қарасты сейсмологиялық экспедиция мамандары хабарлады жойқын серпін қырғызстанмен шекара аумағында 15 шақырым тереңдікте тіркелген табиғаттың тосын мінезін сейсмологтар астана уақыты бойынша сағат 20.01 де бірде тіркеген Қасқарайы болған зілзала салдары жайында әзірге еш ақпарат жоқ белгілісі тербеліс эпицентрі іле алатау ұлттық маңында болған Тербелі алматының қақ ортасына дейін жетіп тұрғындар бес балға жетерлік сілкіністі сезген